Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш. Халел Досмұхамедұлы. Кімде-кім ана тілін әдебиетін сыйламаса, бағаламаса, оны сауатты, мәдениетті адам деп санауға болмайды. Мұхтар Әуезов. Анамыздың ақ сүтімен бойымызға дарған ана тілімізді ұмыту, бүкіл ата-бабамызды, бар тарихымызды ұмыту. Бауыржан Момышұлы. Аталардың аманатына адал болайық ағайын. Сұлтанмахмұт Торайғыров, қазақ тілі. Сүйемін, туған тілі, анам тілім. Бесікте жатқанымдақ берген білім, шарт етіп жерге түскен минутымнан құлағыма сіңірген танысыным. Сол тілмен шешемені әлдейлеген, еркелеткен, қолым жаным деген, сол тілмен бірінші білгізілген, ана деген сүйгендік сөз әлменен. Қылжақтап, алып қашып құрбы өркін, сол тілмен ойнадым далада еркін, сол тілменен бірінші сыртқа шығып, өмірде ен далада ұққан көркін. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі. Ахмет Байтұрсынұлы. Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш. Өз тілін білмей тұрып, жат тілге еліктей беруі зор қата. Бұл оқығандардың хам оқушылардың есінен шықпауы керек. Халел Досмұхамедұлы. Ана тілі қайнаған қанның, қиналған жанның, толғантқан көңілдің, лүпілдеген жүректің сығындысы. Онда дәмде, мәнде болу керек. Сұлтанмахмұт Торайғыров.